Менің есімім Ерсұлтан. Иван Шамбаловтың атындағы номер 15 мектеп гимназиясының 2-ді сыныбында оқимын. Мен энергетикалық сусындардың адам ағзасына әсерін тереңірек түсіну үшін медицина саласының маманы кардиохирург Нұркен Бердібекұлымен сұхбат жүргізейін деп келдім. Сәлеметсіз бе? Мен жас зерттеуші ретінде сізге бірнеше сұрақтар қоюға келдім. Рұқсат па? Әрине рұқсат. Бірінші сұрақ. Энергетикалық сусындар адамның жүрек жұмысына қалай әсер етеді? Энергетикалық сусындар адам ағзасына өте кері әсер етеді. Энергетикалық сусындар құрамында кофеин бар. Бұл деген адамның жаңағыдай жүрек соғуына, жиіленуіне 1 минуттың ішінде көп қан қысымының айдауына кері әсер береді. Мұндай сусындарды ішу неліктен жеңіл? Өйткені бұл энергетикалық сусындардың құрамында қант, көп мөлшерде қант бар, және де кофеин бар. Бұл деген адамның шаршауына, күйзелістің түсуіне, және де жаңағыдай жүректің жиілеп көп соғуына, және де аритмияларға келіп соқтырады. Сондықтан мұндай сусындарды ішуге болмайды. Энергетикалық сусындарға балама не ұсынуға болады? Ол энергетикалық сусындардың орнына таза табиғи су ішу керек. Немесе жеміс-жидектерден жасалған сусындарды ішу керек. Бұл деген бұл өте адам